Құрметті, бүгінгі семинарға қатысушы облыс тұрғындары, Целиноград ауданының тұрғындары, Қосшы қаласының тұрғындары мен қонақтар. Менің есімім Иса Әпсәттар Түкібайұлы. Ақмола облысы санитарлық департаментінің Целиноград аудандық санитарлық басқарма басшысы, бас санитарлық дәрігер. Бүгін біз сіздермен Конго Қырым гемографиялық қызбасының эпидемиологиялық жағдайы және оның алдын алу шаралары жөнінде түсіндірме әңгіме жұмыстарын жүргізетін боламыз. Жалпы Конго Қырым геморрагиялық қызбасы бұл өте аса қауіпті жұқпалы аурулардың санатына жатады. Конго Қырым геморрагиялық қызбасының табиғи ошақтары Азия, Африка, Европа елдерінің 38 елінде кездеседі және аурушаңдық иксот кенелеріне көп тараған далалық шөл шөлейт жерлердің ландшафтарында көптеп таралған болады. Мынау біздің экранда демонстрациядан байқаған болсаңыздар, жер шарының қызылмен белгілеген аймақтарында, оның ішінде Қазақстанда, Түркияда, Иранда, Иракта көптеп кездеседі бұл Конго Қырым геморрагиялық қызбасының тасымалдаушы иксот кенелері деп айтылады, соның тасымалдаушы кенелері. Енді ауру ошақтарының Конго Қырым геморрагиялық қызбасының тарататын иксот тұқымдас кенелерінің 27 түрі кездеседі. Оның ішінде геморрагиялық қызбаның негізгі таратушы болып табылатын Геломия азиатикум және дермацентр невеус түрлері деп көрсетіледі. Біздің Қазақстанда көп таралған түрлерде. Ол мына картада көрсетілген қоңыр түспен белгіленген аймақтарда көптеп таратылған. Енді Қазақстанның Конго Қырым геморрагиялық қызбасының табиғи ошақтары ол қолайсыз облыстар деп аталады. Ол тұрақты соңғы 10-15 жылға көрсеткіштерге байланысты сүйенетін болсақ, республикалық мәліметтерге сүйенетін болсақ, Жамбыл, Қызылорда, Түркістан облыстарында осы Конго Қырым геморрагиялық қызбасының қоздырғыштарын тасымалдаушы кенелердің иксот кенелерінің көптеп таралуы, олардың кездесу индексі және таралу индекстері көптеп анықталуына байланысты жыл сайынғы зооэнтомологиялық зерттеулердің қорытындысы бойынша берілген карта мәліметтер. Бұл жерде мүмкін болуы мүмкін Алматы облысы, Атырау облысы және Маңғыстау облыстарда белгіленген. Ол жерлерде осы кенелердің Конго Қырым геморрагиялық қызбасының таратушы иксот кенелерінің оң нәтижесі анықталған болғандықтан осылай белгілеген. Келесі слайдта Конго Қырым геморрагиялық қызбасының ауырған науқастардың соңғы 11 жылдағы саны жөнінде мәліметтер берілген. 2006 жылы 5 жағдайдан, 2007 жылы шамалы көтеріңкі 7 жағдайдан, 2008-2009 жылдары және 13 жылдары осы Конго Қырым геморрагиялық қызбасының ауруымен ауырған науқастардың санының төмендеуі байқалғанымен 11-ші жылдары және 13-ші жылдары және 16-ші жылдары 5-8 жағдайдан қайта көтерілу байқалып отыр. Бұл тек диагноз қойылып, нақтыланып, осы Конго Қырым геморрагиялық қызбасының лабораториялық подтверждённый деп айтылады, сол дәлелденген түрлеріне қойылған диагноздары. Қалған көп жағдайда негізінде диагноздар басқа аурушаңдықтарға өзгертіліп жатады. Және Конго Қырым геморрагиялық қызбасымен ауырған науқастардың соңғы 3 жылдағы мәліметіне жүгінетін болсақ, ол 19 бен 20 жылдардың аралығында 2019 жылы күрт көбейген 18 жағдай, 2020 жылы 17 жағдай және 2021 жылы өткен жылы 19 жағдаймен тіркелген. 2021 жылдың Конго Қырым геморрагиялық қызбасының екі жағдайында ол 10%-ында ауырған науқастар қайтыс болған. Олар Түркістан және Жамбыл облыстарында бір-бір жағдайдан тіркелді. 2022 жылы Қызылорда және Түркістан облыстарында бір жағдайдан өлім жағдайы тіркелген болатын. Республика көлемінде 2021 жылы 22 науқас Конго Қырым геморрагиялық қызбасының болжамды және ықтимал жағдайлармен диагнозы қойылып, жұқпалы аурулар
емханаларына жатқызылып, аурухананың біраз зертханалық зерттеу нәтижелері қорытындысы Шымкент қаласы бойынша 2 жағдай, Жамбыл бойынша 1 жағдай, Қызылорда облысы бойынша 12 жағдай, Түркістан облыстарында 4 жағдайдан болып, жалпы 19 науқас дәлелденіп диагнозы қойылды. Енді мына келесі слайдта көріп отырғандарыңыздай, Конго Қырым геморрагиялық қызбасының өткен жылдағы 37% 19 науқасқа нақтыланып қойылған, қалған диагноздар бұл басқа ауру түрлеріне, кинерикициозына, варилиоздарға, жалпы жедел респираторлық вирустық жұқпаларға және энтеровирустық жұқпаларға ауыстырылып, және өткен жылда өздеріңіз білесіздер, коронавирустық инфекцияның кезеңі болған, соған 2 жағдайда 4% сол диагнозға ауыстырылып қойылған болады. Жалпы республика көлеміндегі болжамды және ықтимал жағдайлармен диагнозы өзгерген науқастардың санының үлес салмағы көрсетілген. Қалған енді 13 жағдайда басқа диагноздарға өзгертілген жедел респираторлық вирустық жұқпалар және энтеровирустық жұқпалар деп айтылады. Және бүгінде рикетиоз, кинерикетиозлар және борелиоз сияқты қосымша диагноздар қойылғаннан басқаларына. Осы слайд кестеден көруге болады. Науқастардың негізгі клиникалық сипаттамасы қызуының көтерілуі, әлсіреуі, әртүрлі геморрагиялық бөртпелердің пайда болуы, мұнан басқа мұрыннан қан кетуі болады және ине орнының көгеруі болады. Жалпы 2021 жылғы Конго Қырым геморрагиялық қызбасынан ауырған 19 науқастың 10-ында, яғни 53%-ында кене шаққан, 6-ауында 31 жағдайында жануарлардың күтуімен және үй жануарларының күтуімен қатынаста болған, 3 жағдайда 16%-ында табиғи ошақтарда болған. Мен қазір шамалдан кейін басқа слайдтарда табиғатқа шыққанда қалай кенеден сақтануға, кене шағудан сақтануға болатынын тағы да қосымша айтып өтетін боламыз, бірақ осы слайдта жалпы өткен жылғы 2021 жылғы Конго Қырым геморрагиялық қызбасымен ауырған науқастардың жұқтыру жолдары көрсетілген. Тағы да тоқталып өтуге болады, жануарлардың күтімімен үй жануарларын қараған кезде ол 31% болды, ошақтарда, табиғи ошақтарда болған ол 16% болды, үш жағдайда және кене шағумен байланысқан ол 23% болды, көрсетілді. Енді келесі слайдта Конго Қырым геморрагиялық қызбасының эпизоотологиясы көрсетілген. Конго Қырым геморрагиялық қызбасының негізгі тасымалдаушылары әрі табиғи резервуарлар ихсот кенендерінің 9 түрі кездеседі. Оның ішінде 6 түрі вирус тасымалдаушылар болып табылады. Фондық түрлерінен төмендегілерді құрайды. Жалпы бағанада айтып өткен дермацентр невеус, еллойма азиатикум және ихсот кенендерінің түрлері деп мына суреттерде бейнеленген көрсеңіздер болады. Және енді мына нақты мәліметтер республикалық біздің орталығымыз бар, аса қауіпті жұқпалы аурулармен айналысатын, сол мәлімет, сол кісілердің берген мәліметтеріне сүйенетін болсақ, Шымкент қаласында және Жамбыл, Қызылорда және Түркістан облыстарында ихсот кенелерінің түрлері анықталған. Табиғи ошақтарда ихсот кенелерімен мекендейтін ол өзі белгілі, ана шөлейтті, жартылай шөлейтті жерлерді ландшафтарда белгілі болған. Ошақтардың толықтай өмір сүруі көбіне кенелердің вирустың көбеюіне және құрғақ және климат, жалпы бұл табиғатқа байланысты, неғұрлым күннің қызуы, ыстық жылдары кенелердің адамға шабуы, жалпы кенелердің санының көбеюі осыған пропорционалды түрде оларға бірдей осы күннің жылуымен, суымен байланысты кенелердің санының да көбеюі анықталып отырады. Сол себептен Қазақстанның оңтүстік аймақтарында, Шымкент қаласы және Жамбыл, Қызылорда және Түркістан облыстарында осы азиатикум, анатоликум, скупензе дейтін жаңағы маргинатум деген невеус деген түрлері көптеп шоғырланғанын көруге болады. Және 19-21 жылдарының аралығында зоологиялық барлау жұмыстарында нәтижесінде ихсот кенелерінің доминанттау индексі ол Шымкент қаласында анатоликумның 4-1 жағдай және маргинатумның 24-6 жағдайы, скупензенің 24-1, мына көрсеткіштер
көрсетілген бұлар негізі индекс доминанттау дейді бұл кененің аумақта бір шаршы метр аумақта зерттеуге зооэнтомологиялық зерттеулердің кезінде осындай көрсеткіштерді анықтап бізге беріліп отыр. Бұның кездесу индексі деп айтылады және доминанттау индексі деп айтылады. Доминанттау индекстері осы аймақтардағы қандай кененің түрлерінің көп түрлерінің кездескені жазылып көрсетілген де, индекс встречаемости дегенде ол жалпы шоғырландыруларын көрсететін болады. Түсінікті болу үшін тоқталып өтіп отырмын. Және мына графикалық суретте наурыз, сәуір, мамыр айларында кененің кездесу мүмкіндігінің көптеуі болып мына өткен жылғы мәліметтерге байланысты бұл сәуір айында бірден табиғатта көбейген. Жалпы кешегі бұқаралық ақпарат құралдарының мәліметтеріне сүйеніп болсақ та Нұр Сұлтан қаласының өзінде күрт күннің жылуына байланысты біздің азаматтардың біздің ауданның тұрғындарының табиғатқа демалысқа шығуына байланысты күні кешегі күннің өзінде кенемен шағудың 40 жағдайға артқаны көрсетіліп белгіленген. Бұл дегеніңіз емдеу сауықтыру мекемелеріне күнделіктіден осыншама кісі артық көмекке жүгінді деген сөз. Соңғы құрым геморрагиялық қызбасының қолайсыз эпидемиологиялық аймақтар болып есептелетін Жамбыл, Түркістан және Қызылорда облыстарының шекаралас орналасқан Қарағанды облыстарының Ұлытау ауданы және Сәтбаев және Жезқазған қалаларының ауыл шаруашылығы жануарларында бір мал басынан бірден 169 кенеге шейін жиналып, кенелердің кездесу индексі Ұлытау ауданында 100% анықталды, Сәтбаев қаласында 50% құрады. Кенелердің даму сатылары бойынша қыстап шыққан ересек сатысы жұмыртқадан, личинкадан, нимфа, имаго түрлеріне қарай осылай дамуды көрсетілген. Жұмыртқадан басталып личинкаға айналып, нимфаға айналып, одан имаго түріне айналады дейді. Және де соңғы құрым геморрагиялық қызбасының індетінің негізгі сақтаушысы және таратушысы ол азиатикум, хеломазиатикум және маргинатум мен осы түрлердің фамилия түрлері дейді. Анықталған кенелердің ареалы осы аталған елді мекендерде, облыстардың аймақтарында да жағдайларының көрмеу эпизоотиялық жағдайларының күрделілігін көрсетіп отыр. Сонымен қатар Нұр Сұлтан қаласы мен Ақмола, Қостанай, Павлодар және солтүстік Қазақстан облыстарында 2021 жылы қоңыр қырым геморрагиялық қызбасының зерттеуге барлығы 7376 кене жиналған болатын болса, 2019 жылы 18264, 2020 жылы 13576 кене жиналған. Енді мынау 2021 жылғы көрсеткіштің төмен болуы оған өткен жылдардағы 2 жыл бойғы пандемияның салдарынан да зооэнтомологиялық парақталық топтардың табиғи ошақтарда табиғатта кене жинауларға мүмкіндігін азайып барлық мамандар басқа осы коронавирустық инфекцияның сонымен күреске жұмылдырылуына байланысты келді. Жалпы Нұр Сұлтан қаласы мен Ақмола, Павлодар, солтүстік Қазақстан облыстарында 2019 жыл мен 20 жылдардың аралығында алынған кенелердің жиналған кенелердің соңғы құрым геморрагиялық қызбасының 282 зерттелген және сынамалардың теріс нәтиже барлығы тесті нәтиже анықталды. Жалпы тағы да тоқталып өткім келеді, бұл соңғы құрым геморрагиялық қызбасының Қазақстан біздің еліміз үшін сол оңтүстік аумақтарда Түркістан облысында, Шымкент қалаларында, Жамбыл облыстарында және Қызылорда облыстарында сол жерде аурушаңдықтың тіркелуі және кене шабуы негізінде осы ауруды тасымалдайтын кенелердің кездесуі сол өңірлерде көптеп кездесетініне тағы да тоқтап өткім келіп тұр. Астындағы кестеде 2-3 жылдың көрсеткіші көрсетілген қай облыстардан қанша кенелердің саны жиналып және оң теріс нәтижелерінің анықталғаны белгіленген. Енді кенелердің соңғы қырым геморрагиялық қызбасының вирусмен зақымдануы жалпы жиналған кенелердің көрсеткіші бойынша 2012 жылы ең жоғары көрсеткішті жалпы жиналған кенелердің 8-6% мөлшерінде кенелердің зақымдануы осы 2012 жылға түлеп келген.
Енді келесі слайдта жалпы экзот кенелерінің аурушылар шаруашылық малдарының, жануарларының қай жерлерде кездеседі деп тоқталып өтетін болсақ, ол мойын астында, құлағының айналасында, құлағының ішінде және шап бөліктерінде желінің айналасында көптеп кездесетін болады. Сол себептен аурушылық жануарларды, оның ішінде ұсақ малдарды, қара малдарды кенеге қарсы тазаландыру сапасы және әрі тиімді жүргізу методикалық практикалық тәсілі мына неге суретте көрсетілген, бұны тоғыту деп айтады. Жалпы мен түсінікті тілмен болу үшін барлық ауыл шаруашылығы малдармен айналысатын елді мекендерде осындай кубкалар тоғыту орындары, стационарлық тоғыту орындары болу керек. Суретте белгіленгендер стационарлық немесе қолдан жасалған тоғыту орындары, осыған арнайы сулар жіберіліп, оған тиісінше дәрілік препараттар қосылып, малды біртіндеп жүйелі түрде осыған тоғыту арқылы залалсыздандырып және тоқталып өтетін тағы да жағдай, малдарды, малқораларды механикалық тазалаудан кейін малдарды сыртқа шығатын кезде көктемде, күзде осындай тоғыту, малдарды залалсыздандыру жұмыстарын жүргізіп отыруымыз керек кенелерден арылу үшін. Өйткені кенелердің үйге, малқораларына, үйге қойып қораларына қарай бірінші алып келетін, екінші тағы да жолы ол өзіміздің үй шаруашылық, ауыл шаруашылық малдары арқылы келеді. Оның малдың жайылым жолдарында обработка жасалып отыру керек, залалсыздандыру жүргізіліп отыру керек. Енді келесі суреттерде сондай ұсақ малдарға арналған кенеге қарсы залалсыздандыру тұрақты тоғандарының бейнелері көрсетілген суреттері. Осылай осындай жерлерде залалсыздандыру жұмыстарын жүргізеді. Енді мына суреттерде табиғатта кездесетін тасбақаға жабысқан кенелердің түрлері көрсетілген, немесе жұмыртқалап жатқан аналық кенелердің түрлері көрсетілген болады. Негізінен кенелердің көбісі жусан, жантақ немесе қара ағаштардың, сексеуіл ағаштарының түрінде, солардың бұталарында өзінің жемтігін күтіп отырады. Олардың термо жылуды сезгіштігі адамның қанын сезгіштігі өте жоғары дамыған деп зерттеулер бойынша дәлелденген. Олар дереу адам жақындаған кезде, табиғатқа шыққан кезде немесе тұзуғандылар дейді ғой, енді мына бойында қаны бар жануарлар бойына жақындағанда соларға секіру арқылы тоқтаған жерінде барып өрмелеп жабысу арқылы терілерге еніп өзінің қуыстарын, тістерін терілерге батырып кене қан сору процесін жүргізе бастайды. Мына жерлерде құмырсқаға жем болған түйе кенелерінің суреттері көрсетілген, табиғатта кездесетін жағдайларын бейнелеген. Енді адамдардың кенелер арқылы ауруды қалай жұқтыратынына тағы да тоқталып өтетін болсақ, ол негізінен екі жолмен жұқтырады. Біреуі инокуляциялық дейді, кененің шағуы және ауыз аппаратының теріге ену арқылы. Сол жаңада тағы да айтып өтетін, табиғатқа шыққан кезде адамдардың үстіне осы кенелер өрмелеп шығу арқылы өзінің тістерін теріге батыру арқылы, теріге ену арқылы жұғады. Және екінші түрі контаминациялық дейді, малдың үстінен кенені алу кезінде езіп тастау, қысу, қасу кезінде эксперименттерін теріге жағу кезінде. Көбінесе ауыл шаруашылық малдарымен айналысатын үй жағдайында малды қырқу кезінде және малды тоғыту кезінде, сою кезінде жеке бас гигиенасын сақтамай, көбінесе жалаң қолмен арнайы қолғаптарсыз жұмыс істеген кездерде сол кенелерді езіп тастайды, көбісі түсінбейді, немесе байқамай жұлып алып, байқамай денеден алу кезінде солардың экскременттері теріге жағу немесе теріге қол арқылы ену арқылы екі жағдайда жұғу жолы көрсетілген. Енді кененің шағуынан сақтану шаралары: табиғатқа шығар алдында сыртқы киімдерге репеллентер, кенелерге үркітпейтін аэрозольдар, ол қазіргі заманда өте көп, сондайды сеуіп алсаңыздар болады. Және ашық түсті киім кигендер дұрыс болады, сол кезде кейінгі жабысқан кенені бірден көзге түседі байқау арқылы. Және шалбардың балағын етікке немесе шұлыққа салу, ұзын жеңге жеңіне резинасы бар киімді кию, жағасы жоғары түймеленетін
кепишондор бар, кийимдер кийүү аркылуу сактанууга болот жана демалуу үчүн ашык күн көзү тикирей түшөтүн жерлерди тандаганыңыз абзал болот. Сол жерден өзүңүздү бөлүнгө жасап, жаңадан жасап алып демалууга болот. Алгыйда талдын астынан, муу талдардын астына барып демалуу немесе көлөңкөлөрдүн кыймараттардын ичине кирип демалуу табигатка чыккан кезде бул жерде кененин нагыз ушагы деп эсептелет. Жана үйгө кирер алдында кийимдерди денеңизден түгөлдөй кенеге карап тазалап чыгуу керек. Жана отбасылык демалышка чыккан кезде табигатта бир бирине каратуу аркылуу бир биринин үстүн энди денесинин толук бардык жерин көрө албайт адам баласы, сол үчүн бир бириңиздин үстүңүзгө карап аркылуу сол кененердин жок экенине көз жеткенден кийин гана үйүңүзгө кирип кийимдериңизди чечип алып турууга болот. Ушундай сунуштар беребиз. Жана мал басын, малда мал кораны, ауланы кокустардан алгыйда тазалап отуруу керек. Бул механикалык көктөмгө жана күз айларында кенеге каршы өңдөө жумуштары деп айтылат. Бул міндеттүү түрдө жана тагы да токтолуп өткүмүз келет. Үй жаныбарлары менен айналышатын тургундарга, азаматтарга бул негизги тасмалдоочу кенени жаптырып келетин бул үй жаныбарлары малдарында булардын үстүнөн олардын көң деп айтат, көңдү оюу кезинде механикалык тазалоо кезде газдандыруу жумуштарын жүргүзүп отуруу керек жүйөлүү түрдө көктөмгө, күзгө айларга кезинде. Эми келеси сүрөткө кенени алып тастоого арналган тиквистер деген куралдар. Биринчиден ушунун боюнча ғалымдар, медициналык кызматкерлер былай түшүндүрүп айтат. Кенени шаккан байкаган болсоңуздар міндеттүү түрдө медициналык кызматкерлерге, жакын жердеги медициналык уюмдарга жүгүнүңүз деп айтат. Бул дұрыс кеңес. Энди тагы бир айтып келетин ұсыныстар бар. Бул эгер кенени үстүңүздө турган көрсөңүз, энди өрмөлөп баратканын көрсөңүз, эгер сиздин демалыш орнуңузда жана осу кенени шаккан кезинен сол жерден баштап эмдөө сабактыруу мекемелери жана медициналык кызматкерлер өтө алыс болгон жагдайда онун кененин денеде неғұрлым көп сакталуунан арылуу үчүн ону мүмкүндүгүнчө мындай куралдар аркылуу да алып тастаган абзал болот. Өйткени неғұрлым кене сизди шагып өзүнүн тисин денеңизге эндиргенден баштап онун ауру тасмалдагычты сизге карай денеңизге эндирүү кооптүүлүгү жогору боло берет. Мүмкүндүгүнчө эртерээк да денеден алып тастоого биз кеңеш беребиз. Мындай курулгулар аркылуу жанагыда тиквистер аркылуу курулгулар аркылуу алып тастап негизинде кенени дәл осындай курулгулар болмаса да кошумча ушундай колдон жасалган агачтардан эмнелерден мүмкүндүгүнчө пайдаланып отуруп кенени ұстап отуруп козгалтып отуруп бирден жылып алмоо керек дейт. Мүмкүндүгүнчө тиси менен бирге денеден кенени алып тастоо керек деп ушунулат. Жалпы бүгүнкү урматтуу тыңдоочулар, Конго Кырым геморрагиялык кызбасынын жугуу жолдору, алдын алуу жолдору жөнүндө жана кандай кенелерди кездешетини жөнүндө маалыматыбыз осылай болду. Сурактарыңыз болсо, сурак берүүгө дайынмын. Тыңдагандарыңызга рахмат.